Кешара, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Рияс Шони. Және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Терскелік тауары елорда сөрелерінде. Астанада солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Осы жолы солтүстік қазақстандықтар елордаға 500 тоннадан астам өнім жеткізді. Шағын және орта бизнесті дамыту, күре жолдардың бойындағы сервистік қызметтің сапасын арттыру. Бұл сұрақтар бүгін облыстық әкімдікте өткен жиында талқыланды. Петропавлда жыл сайынғы дәстүрлі иттер көрме байқау өтті. Мұнда ирландиялық сеттер, пудель, чау-чау, бигель, басенжи тұқымдас иттердің 50-ден астам түрі көрсетілді. Бір ай ішінде Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне 900 мыңнан астам адам келген. Ал павильондарға жалпы келушілердің саны 6 миллионға жуықтайды. Ауқымды шараға облыс әкімі Құмар Ақсақалов бастаған өңіріміздің делегациясы да барды. Жерлестеріміз Экспо аясында өткен Қазақстан-Қытай форумына қатысып, аспанасты ел өкілдерімен екі жаққа тиімді әріптестік орнату жайын талқылады. Жас елордамызда өтіп жатқан Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ашылғанына бүгін тура бір ай толып отыр. Көркі көз тартар Экспо қалашығын аралап, әр елдің әкелген ғылыми жобалармен танысу үшін халық ұзын сонар кезекке тұруда. Жалпы айта кету керек, шараны тамашалуға келгендердің саны күн сана барсуда. Бүгіндері мұнда күніне 50 мыңнан астам адам келеді екен. Әсіресе мереке күндері көрмеге ағылғандарда есеп жоқ. Елорда күніне орай берілген демалысты пайдаланып, маңызды шараны тамашалауға келгендердің қатарында солтүстік қазақстандықтар да бар. Өңірден барған делегацияны облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың өзі бастаған. Теріскейдің түпкір-түпкірінен келгендер шетелдік павильондарды аралап, алып шардың ішіне кірді. Жасыл экономика саласында қазақстандықтардың ойлап тапқан тың дүниелерінің барлығы осында жайғасқан. Құдды бір ғажайыптар әлеміне тап болғандай әсер аласың. Солтүстік Қазақстан, бұл жерде яғни полиэтилен пленкасын түйіршіктеу әдісі арқылы өндіру жақтары да бар. Енді алысқа көз жүгіртсек, болашақ Астана кейпі қандай болмақ? Сұрақ жауабын алып шардың 8-ші қабатынан көріп білуге болады. Болашақтың қаласына табан тірегендер таңдай қағып өз таңдансын жасыра алмайды. Нақ осы жерден 100 метрлік биіктіктен бар қаланы барлауға болады. Ал ол күн санап құлпырып гүлденуде. Жалпы Нұрәлем павильонының өзге де қабаттарынан тақырыпқа сай түрлі жобаларда еліміздің энергия және қоршаған ортаны қорғау саласындағы бастамаларын көруге болады. Астана мерекесі барлық өңірлерде кеңінен өткізіледі. Біздің облысымызда да әрбір ауданда, әрбір қалада, ел мекендерінде жақсылап өткізілді. Астанаға келген кезінде міндетті түрде Экспоны көру керек қой. Экспоның көргенімізде елбасымыздың барлық жоспарлары орындалды. Елбасымызбен мақтанамыз, Қазақстанмен мақтанамыз. Жүз рет естігенше бір рет көр. Осындай қағыдан ұстанғандар мыңдаған шақырымдарды бағындырып көрмеге ағылуда. Демалыс күндері өңірімізден Экспоны тамашалауға 1500 адам барыпты. Олар маңызды шарадан алған әсерімізді сөзбен айтып жеткізу қиын дейді. Еліміз, жеріміз бай ғой, қаншама күшті біз қуатты пайдалануға болатындығын. Сондықтан осының барлығын бүгін міне көзіміз жетіп, әсер өте зор. Сондықтан оның айтқанның барлығын біздің ана тілмен айтқанда көзімізді жұмып, аузымызды ашып, таңғалып отырмыз осының жағдайдың барлығына. Қазақстан павильонына келіп өте көп әсер алдықты. Жақсы, қуаныштымыз. Сондайды көріп, қуанып отырмыз. Төбеміз көкке жетіп отыр. Энергетика дейміз міне. Одан кейінгі сельский ауыл шаруашылық өнімдерге жалпы промышленностьке барлығына сондай бізге әсер келеді. Соны қолданып, соны біз іске жастарымыз асыруға тиісті. Қазақстанда экспосында ауқымды шараның өткізілуі еліміздің беделін халықаралық қауымдастық алдында одан әрі арттыра түспек. Оның үстіне мұнда әріптестік орнатып жаңа іскерлік байланысты бекітуге мүмкіндік молынан. Аграрлық секторда қызығушылық бар, химиялық өндіру жағынан қызығушылық бар, машиностроение и IT технологияда қызығушылық бар. 40-тан астам компания келіп отыр Шанси провинциясынан, соларды облысқа тарту мақсатында келіп отырмыз. Өңірімізге қаржы құйып әріптестік орнатуға дәмелі компаниялардың бірі қытайлық Луань корпорациясы.
Олар көмір, газ және жанар жағармай өндіретін аспан асты еліндегі ірі кәсіпорындардың қатарында. Сондықтан Экспо көрмесі аясында өткен Қазақстан-Қытай форумында олар теріскеліктермен екі жаққа тиімді әріптестік орнату жайын талқылады. Экспо көрмесін пайдаланып, біз өз өнімдеріміз бен технологиямызды осы елге таныстырып, әріптестік орнату жайын қарастырмақпыз. Айта кету керек, Экспо қалашығына келгендерге арнайы сауалнама жүргізіледі. Нәтижесінде ең тартымды 5 павильон анықталыпты. Олардың қатарында Австрия, Германия, Израиль, Монако және еліміздің жобалары бар. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Астаналықтар кезекті рет теріскейлік тауарлардың дәмін тату мүмкіндігіне ие болды. Демалыс күндері елордада солтүстік Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің жәрмеңкесі өтті. Бұл жолы облысымыз Астанаға ет, сүт, жұмыртқа, көкөністер мен макарон өнімдері жалпы 500 тоннадан астам өнім жеткізген. Тауарлар нарықтағы бағадан 15-20% арзандатылған бағамен саудаланды. Әріптесі Мағжан Ахмайдина тарқатып айтады. Елордамыз Астана қаласында солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтуде. Теріскейліктер мұнда 100-ден астам тауар түрін әкелген. Сапалы, таза өнімді алғысы келген жергілікті тұрғындар ертесімен осында ағылып кезекке тұруда. Батира Ағысаева таңсәріден жәрменкеге арнайы келген. Өткені мұнда әрдайым сапалы өнімдерді қолжетімді бағаға алуға болады дейді. Әсіресе ет пен сүт өнімдерінің бағасы базардағыға қарағанда көп арзан көрінеді. Бағаларға өте арзан, сапасы да жоғары, бәрі тамаша, енді жаман деп айтуға болмайды. Мысалы, біздің шабағатта қолдың майы 2000-нан болса, бұл жерде 1300-ден. 700 теңге ғой енді разница. Ол қайда жатыр? Бәрі арзан бұл жерде. Ярмарка десе, ярмарка. Өте ризамыз, халықтың бәрі риза. Өңіріміздің құнарлы топырағында шығарылған өнімдерге қаз қатар тігілген сауда нүктелері лық толы. Онда негізінен ет, ұн, сүт, кондитерлік өнімдер мен бақша дақылдары сынды халық көп тұтынатын азықтар орын тепкен. Сөрелерге жайылған бұл тауар түрлерінің барлығы теріскейлік ауыл шаруашылығы шикізатын өндірушілердің төл өнімдері. Бүгінгі жәрмеңкеге біздің товар өндірушілері өздері тікелей қатысып отыр. Соның ішінде мысалы 13 ауданнан 75 тоннаға шейін жуық ет өнімдері мынау бізде Петропавл қаласының қайта өңдеу кәсіпорындары да түгелімен қатысып отыр. Арқа төрінде қанат жайған ауыл шаруашылығы жәрмеңкесін өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов пен Астана қаласының әкімі Әсет Исекешев те байқады. Олар өңіріміздің еңбекқор шаруалары әкелген өнімнің сапасын қарап, бағаларын көрді. Теріскейліктермен мұнда Алматы облысының тауар өндірушілері де болды. Бас қаламызға әкелінген ет өнімдерінің құны 1000-1500 теңгенің маңайында. Сұраныс та жоғары. Астаналықтар мал өнімдерін пышақ үстінен әкетіп жатты. Әр палатканың маңында ұзын сонар кезектер. Сатушыларымыз тіпті қызмет көрсетуге үлгермей жатыр. Сүт өнімдері мне мал продукт заводынан мороженое, сүт, кефир, айрандықтар, сырлар, творог. Енді адамдар жақсы алып жатыр. 5 тоннадай продукция әкелдік. Өңіріміздің құнарлы топырағында өскен көкөністерді де елордалық тұтынушылар қап-қаптап тасып жатты. Сапалы бақша дақылдары лезде тарап кетті. Сөрелерде жұмыртқа өнімдерінде көптеп кездестіруге болады. Олардың ондығы 150 теңгеден аспады. Бас қалада болып жатқан жәрмеңкеге Мағжан Жұмабаев ауданының шаруалары да үлес қосуда. Біздің аудан Мағжан Жұмабаев ауданы астаналық жәрмеңкеге 50 қой алып келдік, 20 қара мал ірі қарадан. 10 жылқы алып келдік, 10 тонна ұн алып келдік, 1,5 тонна бал алып келдік ара балын. Яғни мына жерде шұжықтарымыз бар, 1 тоннадай шұжық. Және де Булаев майы, майлы дақылдардан 3 тонна алып келдік. Солтүстік қазақстандықтар жеткізген өнімдер мұндағы бағаларға қарағанда 15-20% кем саудаланды. Жәрмеңкеге бас сұққандар өнім бағасының төмендігі мен сапасын ерекше айтуда. Өлкемізде өсірілетін өнім табиғи таза, ағзаға пайдалы дәруменге толы. Бұған бастысыншы тұтынушылар шүбә келтірмейді. Ет алдым, макарон алдым, енді қазір картошка алам. Сосын овощ алам. Сапасы жақсы, жаман емес еттері. Мен уже алып қойдым. Сүтінде, жұмыртқасында бәрін аламыз. Петропавловскийдің тағамдары бәрі жақсы.
Әсем шахарымыз Астана қаласының қақ ортасында орналасқан алаңда сауда шатырларымен қатар үлкен сахнада орын тепті. Онда теріскейлік өнерпаздар жиналған жұртшылықты өз өнерімен қуантты. Талай дарынды дүниеге әкелген қасиетті солтүстік Қазақстан жері астаналықтарға жезтаңдай әнші мұң бұралған бишілерге кенде емес екендігін дәлелдеді. Олар жас елордамыздың төрінде күмбірлете күй тартып, бейбіт Астананы әсем әуезге бөледі. Жалпы ауыл шаруашылығы жәрменкесі екі күнге жалғасты. Теріскейден барған 115 кәсіпорын Астанаға құны 263 миллион теңге болатын өнім жеткізіпті. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Астанада өтіп жатқан халықаралық мамандандырылған көрме жайлы бірер ақпар. Шілденің 10 мен 13 аралығында Экспо 2017 конгресс орталығында форумның екінші сериясы өтеді. Жиынға болашақ энергиясы, төмен көміртекті технологиялар және жаңғыртылатын технологиялық шешімдер тақырыбы арқау болды. Осы күні Италияның ұлттық павильонында қоршаған ортаны қорғау және климат өзгеру бойынша Еуропалық одақ Орталық Азия жұмыс тобының 6-шы кеңесі болды. Сондай-ақ шілденің 10-ы Малайзияның ұлттық күні аталып өтілді. Шағын және орта бизнесті дамыту, күре жылдардың бойындағы сервистік қызметтің сапасын арттыру. Осы және өзгеде сұрақтар бүгін облыстық әкімдіктің отырысында талқыланды. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов жауапты тұлғаларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Қазіргі таңда елімізде шағын және орта бизнесті қолдауға арналған 70-тен астам тетік бар. Соңғы жылдары мемлекеттік бағдарламаларға қатысушылардың саны артып келеді. Өнеркәсіпкерлері 16 мың жұмыс орнын сақтап қалған және қосымша 1400 жұмыс орнын құрған. 2014 және 2015 жылдармен салыстырғанда мемлекеттен несие алған бизнесмендердің саны 51%-ға өсті. Республикада аймағымыз субсидиялау бойынша бірінші, кепілдендіру бойынша үшінші орыннан көрінді. Облыс әкімі демеу қаржыны ісін енді бастағандарға және мейлінше көп жұмыс орнын құрғандарға берілсін деді. Уникальная программа. Мемлекет басшысының бастамасымен құрылған бағдарламалар бірегей бизнеске серпіліс әкеледі. Біз қаражатты барынша тиімді жаратып, жақсы жобаларды қолдау керекпіз. Мемлекет іскер азаматтарға жылдық 6% ставкасымен арзан несие ұсынып отыр. Тұрғындар осы жеңілдікті барынша пайдалануы керек. Келесі сұрақ республикалық және облыстық маңыздағы күре жолдардың бойындағы сервистік қызмет көрсету сапасына арналды. Облыс аумағында жолдардың бойында 123 нысан бар. Солардың барлығы стандартқа сай келмейді. Жол маңындағы дәмханалардың қасында техникалық қызмет көрсету станциясы, жылы дәретхана, кір жуатын жер болуы керек. Күре жолдардың бойындағы сұрықсыз нысандарды иелері қайта жөндесін. Дәмханалар жанар жағармай бекеттері талапқа сай болуы тиіс. Стандартқа сәйкес келмейтін нысандарды сырып тастау керек. Құмар Ақсақалов шекара бекеттерінің жанындағы заңсыз ашылған сақтандыру нысандарын алып тастауды тапсырды. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қазақстанның мемлекет қайраткері Иван Черкалин 70 жасқа толды. Иван Черкалин ұзақ жылдар бойы зауыттарда және мемлекеттік органдарда еңбек еткен. Облыс әкімінің орынбасары, кейін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты болған. Бүгін мерейтой иесін облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Облыстық әкімдіктің залында салтанатты жиналыс. Бүгін мұнда Иван Черкалинді 70 жылдық мерейтойымен құттықтауға достары, әріптестері мен туыстары жиналыпты. Мерейтой иесін алдымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов құттықтады. Иван Федорович еңбек жолын комбайншы болып бастады. Екатеринбург қаласында политехникалық институтта инженер-экономист мамандығын меңгеріп шықты. Бірнеше мемлекеттік органдарда табысты еңбек етті. Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты болды. Иван Федорович парасы. Екінші дәрежелі барыс ордендерінің иегері. Құмар Ақсақалов қарияға кәдесей жасады. Осы күні Иван Черкалинді әріптестерімен достары құттықтады. Барлығы жылы лебіздерін білдірді. Құрмет көрсетіп жатқандарыңызға алғысым шексіз. Мен саналы ғұмырымда елім үшін аянбай тер төктім. Қызметіме адал болдым. Еңбегімнің жемісін осы күнге дейін көріп жүрмін. Жиын соңында жиналғандар естелік суретке түсті. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.
9 жолдың торабында орналасқан Петропавл қаласы 265 жасқа толды. Бұл шахардың негізі 1752 жылы патшалық Ресейдің қазақ жерін отарлау саясаты кезінде әскери бекініс ретінде қаланды. Ал 1936 жылдан бастап облыс орталығы болып саналады. Тарихы тереңде жатқан қаланың туған күнін теріске жұрты бар сән салтанатымен думандатып тойлады. Орталық алаңдағы мереке жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Орталық алаңдағы той туман театрландырылған қойылымнан басталды. Бұл шағын көріністе Петропавлдың негізі қаланып, шаһарға бет алған керуен көрсетілді. 18-ші ғасырдағы сауда-саттық тұрмыс-тіршілік бейнеленді. Бұдан соң біртіндеп уақыт алға қарай ығысты. Жұртшылыққа 1918-1922 жылдары салынған Петропавл-Көкшетау бағытындағы темір жолдың құрылысы көрсетілді. Петропавл қаласының тарихы тереңде жатыр. 2,5 ғасырдан артық өмір сүріп келе жатқан шаһар Ұлы Отан соғысында жеңісті жақындатуға өзінің зор үлесін қосты. Көптеген зауыттар осында көшіріліп әкелінді. Ал атаңызға айналған 314-ші атқыштар дивизиясы 1941 жылы құрылып, кескілескен ұрыстарда ерлік көрсетті. Бұның құрамында болған 3 жауынгер кейін Суданның батыры атағын алды. 30 жылдар артта қалды. Енді 1954 жылы тың және тыңайған жерлерді игеру науқаны басталды. Жыртылмаған жерлерді өңдеуге сол кезде елімізге совхоздар мен колхоздарға 266 мыңға жуық механизатор, 20 мыңға жуық өзге жұмысшылар келді. Ауыл шаруашылығы өңірімізде судан бастап қарқынды дамый түсті. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысы еліміздің басты астық өлкесі болып саналады. Бұдан бөлек қос бірдей жерлесіміз ғарышты бағындырды. Бұл Кеңес одағының батырлары Владимир Шаталов пен Александр Викторин. Міне, 265 жылдық тарих бар Петропавл қаласы осындай. Жұртшылық назарына ұсынылған шағын көріністер шаһар бұрынғысының бір парасы ғана. Салтанатты шара барысында қала тұрғындарын шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов құттықтады. Петропавл бүгінде дамып келе жатқан болашағы зор қала. Бұл тамаша және жарқын мереке біз үшін сүйікті мейрамға айналған. Жыл сайын облыс орталығын келбеті өзгеріп, болашаққа зор үмітпен қарайды. Бұдан кейін Марат Тасмағанбетов облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан төрт жерлесімізге құрмет грамотасын, үш теріскелікке алғыс хатын табыстады. Кейін тағы жеті петропавлдық қала басшысының құрмет грамотасын иеленді. Орталық алаңдағы салтанатты жиын Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаеваның ән шашуымен жалғасты. Қазақстан Конституциясы көшесі кезінде Вознесенский даңғылы болып аталған. Бұнда негізінен көпестер тұрып, сауда-саттықпен айналысқан. Осы тарихты бүгін облыстық тарихи өлкетану мұражайының қызметкерлері айна қатесіз жұртшылыққа көрсетуде. Музей алдында өткен ғасырдан сыр шертетін құнды жәдігерлер қойылып, сол заманның тұрмыс-тіршілігі бейнеленген. Біз ескі қала бейнесін жасауды ұйғарып, тарихи даңғылды қайта қалыпқа келтірдік. Бұл 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың бас кезі. Мұнда фотосалондар, шайханалар мен түрлі жәрменке жайғасқан. Тұрғындардың көңілінен шығу үшін бәрін пайдаландық. Тіпті қызметкерлерді бұрынғы заманның киімдеріне киіндіріп, сол кездің сәнінде ұсынып отырмыз. Бұл күні барша теріскеліктердің көңілі шат-шадыман болды. Барлығы қала күнін атап өтіп, өзінше сауық сайран құрды. Солтүстік Қазақстанның елдің халығын, азаматтарды, келіншектерді, қыздарды бүгінгі тоймен құттықтаймын. Зор денсаулық тілеймін. Осылай бейбітшілік, бақыт болсын, осылай ынтымақ болсын. Сол еліміз көркейе берсін. Бүгінгі біздің қаланың туған күнінде зор денсаулық тілеймін. Қаламызға көркейе беруіне шын көңілімен тілектестік білдіремін. Мереке құтты болсын. Осы күні кешкі сағат 8-де солтүстік жұлдызы саябағында жастарға арналып ойын-сауық бағдарламасы ұйымдастырылды. Қазақстандық Дежавю және ресейлік онлайн тобы қала күніне деген құттықтауларын әнмен жеткізді. Көрермендерге түрлі жанрдағы заманауи әндерді шырқады. Көңіл-күй өте жақсы. Себебі мереке сезініп жатыр, яғни барлық ойдағыдай, көңіл-күй бәрі керемет. Мереке жақсы өтіп жатыр. Бәріңе зор денсаулық, асыл-асыл. Еліміз аман болсын, қаламыз гүлдене берсін. 4 сағатқа созылған концерттің соңы мерекелік отшашуға ұласты.
Речуни Беркасим Владимир Паровков, муниципалдық телерна. Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамының солтүстік Қазақстан облыстық филиалына 14 жылы. Өткен жылы банк салымшылары 220 пәтер кілтін еленді. Биыл 140-ға қоныс тойын тойлауды жоспарлып отырса, жыл соңына таман тағы 654 тұрғын өз баспанасына қол жеткізбек. Қаржы институтына сенім артқан жерлестеріміздің қатары қалың. Ұзын саны 28 мыңнан астам. Ел нарығында 14 жыл жұмыс істеп келе жатқан Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамы солтүстік Қазақстан облыстық филиалының бүгінде 28 мыңнан астам салымшысы бар. Олар 12 миллиард теңгеге жуық ақшасын қаржы институтына салған. Биыл клиенттердің қатары біршама артыпты. Біздің клиенттер 5 мыңнан аса биылғы жылы жаңа счет ашты. Сол счеттарға 3,5 миллиард теңге өз қаржыларын әкеп салды. Биылғы жылы жарты жылдықтың ішінде 2 миллиардтан аса несие төленді. Биылғы жылы 7 үй тапсырлайын деп жатыр. 12-еуіне пәтерлер уже бөлінді, 2-еуіне қазір дауыс беру шарты жүргізіліп жатыр. Роза Саркен Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы солтүстік Қазақстан облыстық филиалының клиенті. Нәзікжанды осыдан 3 жыл бұрын аталмыш қаржы институтында есепшот ашып, баспанаға қаражат жинауды бастапты. Енді міне уақыты келіп, Береке шағын ауданнан 3 бөлмелі пәтердің кілтін еленбек. Мы попали в программу «Нұрлы жол». Біз «Нұрлы жол» мемлекеттік бағдарламасының қатысушысы атанды. Қазір бір-екі күнде көптен күткен баспанамыздың кілтін аламыз. Қазір тиісті құжаттарды жинап жатырмын. Үйдің өзін көрдім, ұнады, барлығы керемет салынған. Бір пәтер үшін ақшаны әлі төлейтін болса, Зейнеп Баяхметова бүгін соңғы есеп айырмасын жасады. Қала тұрғыны осыдан 7 жыл бұрын қаржы институтында шот ашып, 3 бөлмелі пәтер иесі атанған. Енді міне несиені толық өтеп, тиісті құжаттарын қолына алып отыр. Бүгінгі күні мен Жилстройбанктан алған үйімнің барлық төлемдерін төлеп, кепілдіктен шығып отырмын. Және техпаспортымды алып, өте қуаныштымын. 7 жыл бұрын 3 бөлмелі квартир алғанбыз. Уақыт өткен сайын Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде де түрлі жаңашылдықтар пайда болуда. Мәселен, депозит ашқанда қазіргі таңда комиссия ұсталынбайды. Сонымен қатар Шалғайдағы елді мекен тұрғындары енді қалаға ат терлетті банкке келудің қажеті жоқ. Ол үшін өңірдің 6 ауданында арнайы кеңесші орталықтар ашылған. Онда мамандар тұрғындарға қызмет көрсете алады. Қазіргі кезде біздің кеңесшілеріміз, яғни ай сайын белгілі бір аудандарға өзінің іс сапарымен баратын болады. Сол жерде, яғни керекті ақпаратын беріп, кезекті бағдарламамен таныстырып, жаңағыдай осы депозит ашуға көмектесетін. Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамы солтүстік Қазақстан облыстық филиалы тек клиенттермен жұмыс істеп қана қоймай, өңір тұрмысына да араласып тұрады. Речуни Жылысбек Ермұханов, муниципалдық телерна. Теріскелік жас бишілер Ресейдегі халықаралық байқауда қалың көпшілікті таңдай қақтырды. Движение ансамблі ғаламшардың болашағы атты балалар мен жасөспірімдер арасындағы фестиваль конкурстың гран-при иегері атанды. Сондай-ақ 8 аталым бойынша жүлделі бірінші орынды қанжығаларына байлады. Хореографиялық миниатюралар халық ансамблінің жетістіктері жайлы. Келесі бейнематериалымызда. Бұл халықаралық байқауда қазылар алқасының жоғары бағасына ие болған билердің бірі. Өнер ұжымының жетекшісі конкурсқа 8 сахналанған қойылым апарыпты. Олардың барлығы дерлік қалың көпшілікті тәнті етіп жүлделі бірінші орынды еленген. Сайысқа өнерпаздар өткен жылдың қыркүйек айынан бастап дайындалған екен. Жалпы ансамбль репертуарында қазір 30-ға жуық түрлі жанрдағы би бар. Олардың басым бөлігі классика, стильдік хореография мен эстрада. Мы повезли три возрастных номинации. Ғаламшар болашағы байқауына 3 жас ерекшелігі бойынша қатыстық. Барлық топтарымыз жеңіс тұғырынан көрінді. Сөйтіп жалпы командалық есепте гран-при иегері атандық. Сайысқа Қазақстан, Ресей, Якутия, Башқұртстан елдерінің өнер ұжымдары қатысты. Бәсеке өте мықты болды. Балалар жоғары дәрежедегі байқауға қатысып, тәжірибе алмасып келді. Жалпы ансамбль қатарында 4 пен 15 жас аралығындағы 100-ге жуық балғын өнер көрсетуде. Солардың бірі 13 жасар Карина Селиверстова. Жерлесіміздің бимен айналысып жүргеніне 4 жыл болыптан осы уақыт ішінде Карина алғаш рет халықаралық дәрежедегі байқауға қатысқан. Мені атанам ансамбль қатарына ертіп әкелген бетте маған ұнамаған еді. Алайда бір ай ішінде бимен шұғылдануды жаныма жақын тарттым. Қазір хореография менің өмірімнің ажырамас бір бөлшегіне айналды.
Өнер ұжымының болашаққа деген жоспары көп. Мәселен, келесі жылдың қаңтар айында олар дәл осы байқаудың жалғасына Санкт-Петербург қаласына бармақ ниетте. Қазір аталмыш конкурсқа қызу дайындық басталып кеткен. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда есіл өңір атты жыл сайынғы дәстүрлі иттер көрмесі өтті. Мұнда ирландиялық сеттер, пудели, чау-чау, бигель, басиджи тұқымдас иттердің 50-ден астам түрі көрсетілді. Тақырыпта көрермендердің көз айымынан алған үй жануарларын көріп қайтқан әріптесім Тоғжан Ақмағамбетова жалғастырсын. Американдық акита тұқымдасына жататын лайт есімді ит 1,5 жаста. Оны Ресейдің Түмен қаласынан әкелген. Салмағы 45 келіге жетеді. Адамның төрт аяқты досының бұл түрі ертеде Жапонияда пайда болып, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Америка құрама штаттарына апарылған. Дәл осында жеті қазынаның бірін сатып алуға бел бусаңыз, 200 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін шығынды алуға тура келеді. Біз Түмен қаласынан 6 ит әкелдік. Олар әртүрлі тұқымды американдық акита мен Стаффорд, якуттық лайка, 2 бигель және басинджи. Бұл 4 айлық лея деп аталатын күшік. Бишон фризе тұқымына жататын декоративті иттердің сыртқы келбетіне келетін болсақ, олар бұйра, ұзын және аппақ жүнді болып келеді. Атап өтсек, француз балонкаларының жүріс тұрысы өте тартымды. Арнайы Магнитогорск қаласынан сатып алған ерекше майда иттің қожайыны петропавлдық Лариса Султанова. Оның айтуынша, 4 аяқты үй жануары өздерінің иелеріне өте мейірімді болады. Ал бұл батлер есімді ағылшын бульдогы арнай осы көрмеге Омбы қаласынан әкелінген 19 айлық күшіктің салмағы 30 келі, ал бүгіндері оның құны 600 мың теңгеге жуық бағаланып отыр. Көрмеде иттердің ирландық бөрібасар, алабай, тазы, хаски, чау-чау, такса, лабрадор сынды 50-ден астам түрін кездестіруге болады. Олар арасынан жеңімпазды анықтау оңайға түспесі анық. Жыл санап осы байқауға қатысушылардың саны артып келеді. Биылғы көрмеге еліміздің және Ресей Федерациясы мен Қырғызстан Республикасының өкілдері келіп отыр. Айта кетсек, Бішкек, Мәскеу, Новосібір, Омбы, Түмен, Челябі, Астана, Қарағанды, Көкшетау, Қостанай және Петропавл қаласынан әкелінген иттер бар. Айта кетсек, иттердің байқауы қаламызда 21 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Тоғжан Ақмағамбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Сейсенбі шілденің 11-не арналған ауарай мәліметі. Түнде ауа температурасы +16, +18, күндіз +17, +19 градус болады. Күн ашық, солтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 2 метрге дейін жетеді.